Әлемдік саясаттың соңғы бетбұрыстары қауіпсіздік пен тұрақтылық мәселесіне назар аудару талап етеді. Осы ретте Қазақстан мен Ресейдің жетекші сарапшылары қазіргі ахуалды зерттеп шешу жолдарын іздеуге жұмылды. Олар Мәскеуде бас қосып, Нұрсұлтан Назарбаевтың соңғы ұсыныстарын талқыға салды. Аймақтық кикіжіңдер жаңа қауіп-қатер Орталық Азия, соның ішінде Кавказ мен Ресейге қалай ықпал етуі мүмкін. Осы сұрақтың төңірегінде Қазақстан мен Ресейдің сарапшылары ой қосып, пікір алмасты. Мамандар сөзіне сенсек, екі елдің біріккен күші көп даудамайды шешуге қауқарлы. Мәселен, 2010 жылы Қазақстан мен Ресей Қырғызстандағы толқуды басуға көмектесті. Таулы Қарабақтағы кикіжің мен Тәжікстандағы азаматтық соғысты тоқтатқан болатын. Енді олар Ауғанстандағы жағдайды реттеуге кіріспек. Не только Афганистан является. Ауғанстандағы қауіп енді пайда болған жоқ, ол жылдар бойына жалғасып келеді. Қазақстан мен Ресей өзара келісіп есірткі тасымалы экстремизммен күресте ортақ шешім тауып келді. Қазір Ресей Қазақстанның ауған экономикасын қалпына келтіру үшін жасап жатқан әрекеттерін жоғары бағалап отыр. Ресми шарадан тыс кездесулерде әріптестер Вашингтондағы саммитте ұсынған Қазақстан президентінің бастамаларын да бағалады. Мы сейчас наблюдаем очень серьезную разбалансировку. Бұл дер кезінде жасалған ұсыныс, өйткені бұл Орталық Азия ғана емес, әлемнің көптеген нүктелерінде от тұтана бастаған ортақ істерде келісімнің жоқтығын байқадық. Қазақстанның ядырлық қарусыздандыру сияқты мәселеде әлемдік қоғамдастыққа көрсетер мысалы бар. Біздің айтқан ой-пікірлеріміз бұл жерде қалмайды деген ойдамын. Нұрсұлтан Назарбаевтың соңғы ұсынысы Қазақстан жаһандық проблемаларды шешуге бел шеше кірісті дегенді білдіреді. Көсір Айыпберген қызы, Арман Ижанов, Тимур Алтынбаев, 24 кезет, Мәскеу.